Айбын 2024 күшіміз бірлікте тактикалық ойындарының жеңімпазы анықталды. Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына орайластырылған әскери патриоттық жиынға Әзірбайжан, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Ресей құрамаларынан 750 адам қатысты. Ақтық сында ел намысын қорғап топ жарған қарағандылықтар бас жүлдені Алматыдан алып қайтты. Алматыда айбын 10-шы халықаралық әскери патриоттық жастар жиыны аяқталды. Оған Әзербайжан, Беларусь, Қырғызстан, Ресей және Өзбекстанның жас патриоттар командалары. Барлығы 750 адам жиналды. Шара Кеңес одағының батыры Сағадат Нұрмағамбетовтің туғанына 100 жыл толуына орайластырылды. Әуелі ұлттық спорт түрлерінен АК-74 автоматты қаруын толық бөлшектеумен құрастырудан бірқатар жарыс ұйымдастырылды. Алдағы күндері әскери техниканың, спорттық жабдықтардың көрмесі, түрлі ойындар, концерттер, дәрістер өткізіліп, халық қаһарманы туралы фильмдер көрсетіледі. Ел командалар атынан өңірлерден Қырғызстан Республикасының қарулы күштерінің басқа да әскерлер мен әскери құрылымдардың әскери патриоттық клубтарынан, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің астаналық әскери колледжінен, Жас Ұлан республикалық мектептерінен, Арыстан мамандандырылған лицейінен және облыстық әскери мектеп интернаттардан жарысқа қатысты. Жиын ережесі бойынша бас жүлдені күшіміз бірлікте финалдық ойында жеңімпаз атанған алады. Оған өз санаттарында үздік деп танылған командалар қатысқанын айта кету керек. Бұл тартысқа толы сайыста Қарағанды қаласындағы Талғат Бигелдинов атындағы Жас Ұлан республикалық мектебінің құрамасы жеңіске жетті. Осы команданың капитаны айбын 2024 10-шы халықаралық әскери патриоттық жастар жиынының бас жүлдесі табысталды. Осы айбын 2024 жиынында Қарағанды республикалық мектебі, Жас Ұлан мектебі жүлделі гран-при орын алды. Бұл да гран-приға орнымыз жеңіл болған жоқ. Әртүрлі командалар болды, әртүрлі елдерден болды команда. Әрбір этаптарда әртүрлі қиындықтарды өттік, сүрінбей. Республикалық мектептер мен облыстық әскери интернаттар ішінде бірінші орынды Қарағанды қаласының Жас Ұлан республикалық мектебі, екінші орынды Абай облысы Семей қаласының Жас Ұлан арнайы ерлер мектеп-интернаты, үшінші орынды Алматы облысының Арыстан мамандандырылған лицейі иеленді. Жарыс жеңімпаздары кубоктармен, медальдармен, дипломдармен және естелік сыйлықтармен марапатталды. Еркеғали Бекболат, Николай Шевелев, 5-ші арна.